Жалғастырамыз. Оңтүстікте шығатын құрылыс материалдары Астанада өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесінің ғимараттарын салуға пайдалануы мүмкін. Өңірлік тауар өндірушілердің көрмесіне қатысқан Экспо ұлттық компаниясының мүшелері осындай қызығушылық танытып отыр. Енді облыстағы қос бірдей тауар өндіруші мекеме өз өнімдерін сонда апарып, сынақтан өткізуі тиіс. Тілші әңгімесіне толығырақ. Астаналық құрылысшыларды қызықтырып отырған өнімнің бірі вермикулит. Авеню компаниясы өндіретін тауар қыста суықтан, жазда ыстықтан қорғайды, отқа да жанбайды. Қазақстан бойынша тек біздің өңірде ғана бар. Сондықтан ұлттық компания өкілдері қатты қызығушылық танытыпты. Егер сұраныс болса, толықтай қанағаттандыруға қауқарлымыз, дейді серіктестік өкілдері. Мы делаем детские сады, школы. Біздің өнімдерімізді бүгінгі таңда көптеген құрылысқа пайдаланып жатыр. Үш түрлі өнім өндіреміз. Арнайы қабырғаға арналған дайын сылақтар, жылуды қатты сақтайды. Үй төбесіне тасталатын өнім де ыстық пен суықты өткізбейді. Ал оттан қорғайтын жақпа ағаш пен темірді оттан қорғайды. Ұлттық компания өкілдерін қызықтырғанда осы, сондықтан тауар өндіруші мекемемен арнайы меморандум отырыпты. Енді өңірдегі серіктестік өкілдері өз өнімдерін Астанаға алып барады. Сол жақта мықтылығы дәлелденсе, Экспо көрмесінің құрылысына пайдаланылады. Сегодня подписано два меморандума. Біз әзірге екі компаниямен меморандумға отырдық. Олардың өнімдері бізді қатты қызықтырып отыр. Енді осы тауарлардың Астанада арнайы презентациясы өтеді. Одан бөлек осы жердегі өзге де тауар өндірушілердің жұмысымен танысып жатырмыз. Бізді оңтүстіктегі тауар өндірушілердің өнімдері өте қатты қызықтырып отыр. Айта кетер тағы бір жаңалық, мемлекеттік сатып алу кезінде отандық өнімнің үлесі салмағын арттыру үшін арнайы шаралар қолға алынған. Егер қойылған талапқа сапасы мен бағасы сай келсе, отандық өнімді пайдалану міндеттелмек. Мақсұт Айтжанов, Талғат Елеубеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.